Семейдегі шамшырақ зағиып және нашар көретін азаматтар клубы жандағы Гауқартас хор ұжымының халықтық атағын алғанына 15 жыл толды. Атаулы күнге орай арнайы мерекелік кеш ұйымдастырылды. Шараға клуб мүшелері мен қала тұрғындары қатысты. Хор 2005 жылы қазақ және орыс топтарын біріктіру арқылы құрылған. Ал 2007 жылы оған халықтық өнерпаз ұжым атағы берілген. Қазірде оның құрамында 15 адам өнер көрсетеді. Қолдың алдағы жоспары сол жаңағы материалдық техникалық базасын нығайту, және де нығайтқанмен басқа қалаларға шығып, соның шығармашылық түрінде өздерін ұштау, күшейту. Гауқартас хор ұжымы Шамшақ клубында жұмыс жасайтын 12 үйірменің бірі. Бүгінге дейін өнерпаздар ұжымы еліміздегі түрлі байқауларға қатысып, жүлделі орындарға ие болған. Репертуарындағы түрлі әндермен көрерменнің көз айымына айналып үлгерген. Қазақ, орыс және шетел халық әндері де бар репертуарымызда. Былай санағанда 50-ден астам болып кетеді уже әндерімізді орындап жүрген. Енді осындай жоғарғы сәтте жетіп, енді кісілер өзінің қатысып жүрген кісілеріме тек қана денсаулық тілеймін, аман болыңыз. Енді көрерменіміз де аман болсын. Хор алғаш құрылған сәттен бастап оның құрамында өнер көрсетіп жүргендердің бірі Гүлнар Абдуалиева. 15 жылдан астам уақыт хор құрамында ән шырқап жүрген ол қазірде өнерлі ұжымның белсенді мүшесі. Өте ризамын, өмірге құштармын, өмірді сүйемін. Сондықтан барлық зағиптар қоғамының бүкіл іс-шараларына қатысамын. Біздің жетекшіміз Ермек Баяшев өте мықты музыкант, хорды бес дауысқа бөліп, солай дайындайды, бізден солай талап етеді. Бұл күні клуб мүшелері үшін арнайы массаж кабинеті ашылды. Жапониялық агенттік көмегімен құрылған массаж кабинеті қажетті құрал-жабдықтармен қамтылған. Мұнда медициналық оқу орындарында білім алатын Шамшырақ клубының мүшелері тәжірибе жинақтауына мүмкіндік бар. Шұғыла Сұлтанмахмұдова, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.